Батыс Қазақстан облысында ауызсу сапасына бақылау күшейді. Тасқын басталғаннан бері облыстық санитарлық-эпидемиологиялық департамент мамандары 800-дей сынама алып, судың құрамына микробиологиялық талдау жасаған. Қауіпті ауру қоздырғыштар анықталмаған. Сонымен қатар уақытша паналау орындарындағы эпидемиологиялық ахуал тағам сапасы да күнделікті назарда, дейді департамент басшылығы. Қазір 19 эвакуациялық пункте 2000-дай адам орналасқан. Бұл тәулік бойы кезекшілік кезінде біздің мамандармен осы адамдардың тұратын жеріне, тамақтануына, ауыз су режиміне және сонымен қатар санитарлық дезинфекциялық режиміне аса көңіл бөлінеді. Енді халыққа айтатынымыз, осы су тасқыны кезінде қайнатылған суды пайдалануға кеңес береміз. Сонымен қатар осы су тасқыны кезінде адамдардың жаңа инфекциялық аурулардың ішінде ішек инфекция ауруы немесе вирустық гепатит ауруы қаупі бар.